Рухани адамгершілік тәрбие жемқорлықтың алдын алудың негізі. Бүгін осында атаумен облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің алаңында тікелей эфир өтті. Онлайн кездесуге облыстық Қызылжар орталық мешітінің бас имамы Кенжетай Қажы Байкемелұлы мен теолог Арман Нұртазин қатысты. Дін өкілімен маман әр істің түп тәмірі тәрбиеде жатқанын айтты. Яғни бала тәрбиесіне көп көңіл бөлу қажет дейді. Бойына адамгершілік қағидаларын сіңіріп, ешкімнің ала жібін аттамау туралы үлкендерді сыйлаудың маңызы жайлы жиі айтып отырса, кейін сол бала ер жеткенде жемқорлықтан да қашық жүреді. Айтуларынша, кейбір жандар балаларын кеш тәрбиелеп жатады. Осы орайда алдағы уақытта өңірде жастарға арналған сабыр ұйымы ашылмақ. Онда ұл-қыздарға рухани тәрбие мен адами қасиеттер жайлы кеңінен айтылмақ. Бұл жемқорлықтың алдын алуға септеседі, дейді теолог Арман Нұртазин. Рухани тәрбие ол жемқорлықтың алдын алудың бір негізі деп мен есептеймін. Қазақтың сөзі бар ғой, сабырдың түбі сары алтын. Сол үшін де осы ұйымды сабыр деп қойдық. Қазы және шешім шығарушы бір адам шешім шығармайды, ашуланып тұрып. Еткен ол шешім қате болады. Сол үшін де біріншіден сабырлық. Сабырлыққа тәрбиелеу керек, сабырлыққа баулу керек.